Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев ауылды дамытуға байланысты мәлімдемесінде ауыл шаруашылығы өнімдерінің аясын кеңейтіп, әсіресе балық пен құс шаруашылығына баса мән беру қажеттігін атап айтқан еді. Жамбыл облысында құс шаруашылығы жақсы дамып келеді. Шоудана қарасты Қонаев ауылының тұрғындары тауықпен қатар қазы үйрекпен де бұрыннан айналысса, енді шаруалар бөдене өсіруге де ден қоя бастаған. Толығырақ тілшіміз Бақытжан Советұлы айтып береді. Қонаев ауылы Шу өзенінің бойында орналасқан елді мекеннің біріне жатады. Сондықтан да мұнда үйрек қаз ұстап, жеңсік тағам, жеңіл етпен елді қамтамасыз етіп жатқандар жетерлік. Ал осы ауылдың тұрғыны Серік Қоңырбаев болса, тынысты қолға алыпты. Атап айтқанда ол құйтақандай құс бөдене өсіре бастаған. Алғашында 130 балапан әкелсе, оны тағы да толықтыра түсіпті. Жұмыртқа салып, балапан шығаратын инкубаторлық арнайы аппаратты да сатып алған. Мыналарға жұмыны 52 күнде жұмыртқа туды ғой бұлар. 52 күнде. Мен же бір бастырған кезде инкубаторға 210 бал жұмыртқа салады екен. 210 жұмыртқадан где-то 130-137 сондай балапан шықты. Мен мынау же бірінші партия, екінші партия, мына үшінші партиясын алдым. Сөйтіп жай-жай көбейтсем бе деп отырмын ғой. Бөденеге деген сұраныс көп, оның еті де жұмыртқасы да адам ағзасына өте пайдалы. Сондықтан да соңғы кезде бұл құсқа деген қызығушылық та арта түскен. Біздің шаруалар да қолға алып жатыр дейді ауыл әкімі. Енді бүгінгі таңда бізде ауылда біраз жаңа айтып отырмын ғой, отбасылары құс шаруашылығымен заниматься етеді. Оның ішінде қаз шаруашылығы бар, қазбен, үйрекпен, тауықпен заниматься ететіндер бар. Мен бүгінгі таңда өздеріңіз көріп тұрғанда қазіргі мына бөдене шаруашылығын бастап жатыр мына Қоңырбаев Серік деген азамат, осы Қонаев ауылының тұрғыны. Бұл кісіге рахмет. Міне Құдай қаласа, Алла қаласа аманат жаңағы келетін болса 2.5%-пен оған да қатысамын дейді, оған да аламын дейді, кепілдікке өзінің жаңағы нелерін дайындап жатыр, документтерін бәрін. Жалпы Шу ауданында бөденемен айналушылар қатары оннан асып кетсе, облыс бойынша 70-ке жетіпті. Оған еліміз бойынша жүзеге асырылып жатқан ауыл аманаты бағдарламасының 5-ші бағыты кіші кәсіпкерлікті қолдау көп көмегін тигізіп жатыр. Бақытжан Советұлы, Қанат Бақтұлы, Айқын Ақпарат.